Құрметті көрермендер, назарларыңызда орталық коммуникациялар қызметіндегі брифинг болды, ал біз арнай эфирін жаңалықтарымызбен жалғастырамыз. Елде тағы 1921 адамның коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Әсіресе Алматыда эпи жағдай күннен күнге ушығып барады. Мұнда өткен тәулікте 611 науқас анықталды. Нұрсұлтанда 368, Алматы облысында 255, Батыс Қазақстан мен Атырау өңірінде 100-ден аса директор келді. Ал ауырғандардың жалпы саны ел бойынша 255 мыңнан асып кетті. Ел аймақтарындағы эпидахуал бойынша Нұрсұлтан, Алматы қалалары мен Алматы, Ақтөбе, Атырау және Батыс Қазақстан облыстары қызыл аймақта, Шымкент қаласы және Ақмола мен Қарағанды облыстары сары аймақта. Қалған өңірлердің эпи түсі жасыл. Айта кетейік, Қазақстан әлемдік эпидемиологиялық көрсеткіш бойынша қызыл аймақта тұр. Алматыда коронавирусқа қарсы жаппай егу уақытша тоқтатылды. Қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Нариман Табынбаевтың айтуынша, 3-4 күнде Алматыға вакцинаның тағы бір легі жеткізілуі тиіс. Сол кезде жаппай вакциналау қайта жанданады. Ал екпе алып үлгерген тұрғындар бұл жайында әлеуметтік желіге жарыса жариялады. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Мегаполисте коронавирусқа қарсы жаппай егу өткен жұмада 2 сәуір күні басталған болатын. Вакцинация пункттері шаһардағы 70 емханада, 31 сауда орталығында, ірі мәдени, білім беру және спорт мекемелерінде орналастырылған. Аурудың алдын алуға асыққан тұрғындардың біразы екпені алып үлгерді. Олардың қатарында спортшылар да бар. Біз негізі бұны бір ай бұрын жобалағанбыз негізі. Қол тимей кетті. Сборлардан осы жақында сбордан келдік кешені. Сондықтан да бізде май айында 21 күні лицензиялық турниріміз бар. Сол жарыстың алдында ауруға уақыт жоқ дегендей, сол үшін вакцина алу керек болды. Спортшылар өте жақсы, белсенді, жақсы келіп атыр. Өткені түсінеді ғой, что осындай вакцинация керек екен қазіргі жағдайда, эпидемиологи жағдайда. Сондықтан жаңағы біріншісін, екіншісін алуға келуге уақытында келіп жүр. Бәрі жақсы, жаңағы сезімдері, температура болу, жаңағы өзін нашар сезіну деген ондай болмады. Бәрі жақсы қабылдап атыр. Екпе салдыруға қатардағы тұрғындар тарапынан да белсенділік байқалды. Тіпті олар мезі еткен аурудан құтылуға жасалған қадамдарын әлеуметтік желіге жарыса жариялады. Жұма мен сенбі күндері қалада 17 мыңнан аса тұрғынға вакцина салынған. Алайда қала билігінің айтуынша, сақадай сай екпе орталықтары 3-ші күні тұрғындарды қабылдауды тоқтатты. Себебі вакцина жоқ. Мы получили всего. Соңғы траншпен бізге бар болғаны 34900 вакцина жеткізілді. Қалаға екпенің келесі легі келгенше жаппай вакцинациялауды шектейміз. Қолда қалған екпені денсаулық сақтау министрлігі бекіткен топқа салатын боламыз. Тұрғындарға алаңдаудың қажеті жоқ. 3-4 күнде вакцинаның жаңа легі жеткізіледі. Қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының мәліметінше сәуір айында Алматыға Спутник В вакцинасының 250-300 мың дозасы жеткізіледі. Айта кетейік, екпе алғысы келетін тұрғындар алдын ала жазылуға міндетті. Гүлжан Көленқызы, Айбен Нарымбаев, Валентин Лобанов, хабар 24, Алматы. Хабарымыз жалғастырамыз. Сәуірдің 13-нен бастап Елорда мен Алматы шаһарларында коронавирус инфекциясының бар жоғын анықтайтын тестіні тегін жасатуға болады. Алим зертханасы өкілдерінің хабарлауынша ол үшін арнайы сауалнама толтыруға жет. Шымкентте эпидемиологиялық ахуал тұрақсыз күйінде қалып отыр. Соңғы тәуліктің өзінде 48 адамнан коронавирус анықталған. Осы ретте былтырғы қателікті қайталамас үшін қала әкімі Мұрат Айтенов дәрі-дәрмекпен қамтуды қатаң бақылауға алатынын жеткізді. Қауіпті індетпен күреске биыл 659 миллион теңге бөлінбек. Былтыр бұл сома 180 миллион теңге болған еді. Бұл шаралар арқылы дәрханадағы препараттар бағасын 15-30%-ке дейін төмендету көзделіп отыр. Қазір шаһардағы дәрханалар мен емханаларда 4 миллион 144 мың дана дәрі-дәрмек бар. Оның ішінде вирусқа қарсы қолданылатын дәрілердің бағалары 25 теңгеден басталатын көрінеді. Сонымен қатар 2 миллион медициналық бетперде және 1 миллион қолғап дайындалыпты. Елордада карантиндік шектеулерге қарамастан дүркіретіп той жасағандар табылды. Мобильдік топ өкілдері қаладағы мейрамханалардың бірінен
қыз ұзатып жатқандарды анықтады. Тойға 160 адам қатысқан екен, арасында қарт кісілер де бар. Мамандар той иесінде тойхана қожайынында жауапқа тартпақ. Оларға қомақты айыппұл салынады. Маңғыстау өңірінде карантиндік шектеу шараларының бұзылмауын бақылайтын мониторинг топтар көбейеді. Бұл коронавирустың таралуын тежеу бағытында жұмыс істейтін жедел штабтың шешімі. Штабтың жаңартылған құрамына прокуратура, аудан, қала әкімдері мен кәсіпкерлер палатасының өкілдері қосылды. Ақтау қаласы бойынша әзірге 4 мониторингтік топ бар. Олардың қызметі сенбі жексенбі күндері күшейтілген кестеге ауысады. 1 сәуірден бері түнгі мезгілде ашық тұрған бірнеше дәмхана анықталып, акт толтырылды. 2 және 3 сәуір аралығында біз Ақтау қалалық мониторинг тобы және полиция қызметкерлерімен бірлесіп 4 нысанды анықтадық. Олар түнгі 12 деген жұмыс істеді. Масочный режим және социальная дистанция арағашықтық бұзылған. Акт толтырып, қызметкерлерден түсініктеме алдып, және фото-видео материалдарын соның барлығын жинап, сес мекемесіне жолдаймыз. Үндістанда коронавирус жұқтырудың күнделікті көрсеткіші алғаш рет 103 мыңнан асты. Осылайша бұл ел ақштан кейін әлемде 2 орынға шықты. Вирус жұқтырғандардың жартысынан көбі Махараштра штатында анықталған. Осыған байланысты аталған аймақта түнде коменданттық сағат және демалыс күндері локдаун енгізілді. Бұл өңірде Үндістанның қаржылық орталығы Мумбай қаласы орналасқан. Бүгін кешкілік уақыттан бастап Махараштра штатында сауда орталықтары, кинотеатрлар, мейрамханалар, шарапханалар мен құлшылық орындары жұмыс істемейді. Үкіметтің шектеу енгізіп, адамдар көп жиналатын орындарды жапқаны өте дұрыс шешім болды. Өршіп бара жатқан инфекцияны тез арада ауыздықтауымыз керек. Әйтпесе жағдайымыз қиын. Венесуэлада қатаң карантин тағы бір аптаға ұзартылды. Өткені коронавирусты жұқтыру деректері азаймай отыр. Өткен аптада мұнда тәуліктік өсім бойынша антирекорд тіркелді. Соңғы 7 күнде COVID науқастар саны бірден 70%-ке артып кеткен екен. Мамандар мұны вирустың мутацияларымен байланыстырып отыр. Мәселен, бразилиялық штам Венесуэланың 13 штатында тіркелген екен. Коронавирустың тарауын тежеу үшін бүгіннен бастап Колумбиямен арадағы шекара жабылады. Бұдан бөлек, осы аптада парламент отырыстары өтпейтін болды. Вирустың тарауын тежеу үшін қатаң карантинді тағы 7 күнге ұзартуға мәжбүрміз. Кейбір елдер тиісті қадамға бармай отыр. Енді біреулері шешімді кеш қабылдап жатыр. Салдарынан ол мемлекеттерде эпидемиологиялық ахуал өршіп кеткен. Ал біз оған жол бермеуіміз керек. Қазақ әдебиеті ауыр қайғыға душар болды. 85 жасқа қараған шағында Қазақстанның халық жазушысы, қара сөздің қарагері атанған ұлт әдебиетінің дарабозы Қабдеш Жұмаділов дүние салды. Талай буынды тағылымды шығармалармен сусындатқан қаламгер Тарбағатай аймағында туып өскен. Есейген шағында атамекенге оралып, ел үшін тер төкті. Қазақ әдебиеті газетінде жазушы баспасында талай жыл еңбек етті. Соңғы көш, атамекен, тағдыр романдары қазақ әдебиетінің асыл мұрасына айналды. Марқұмның жарқын бейнесі қазақ оқырмандарының жүрегінде қалады. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев аса көрнекті жазушы, мемлекеттік сыйлықтың иегері, белгілі қоғам қайраткері Қабдеш Жұмаділовтың дүниеден өтуіне байланысты жақындарына көңіл айтып жеделхат жолдады. Қабдеш Жұмаділовтың қаламынан шыққан туындылар дәуірдің жүгін, замана келбетін, қоғамның үнін айқын көрсете білген еді. Соның ішінде қилы кезеңді бастан кешкен халықтың тағдырын арқау еткен романдары мемлекет және қалың көпшілік тарапынан жоғары бағасын алды. Қарымды қаламгер еліміздің рухани саласын дамытуға мол еңбек сіңірді. Өнегелі ғұмыр кешіп, соңына өшпес із сарқылмас мұра қалдырған Қабдеш Жұмаділовтың есімі мен жарқын бейнесі халқымыздың жүрегінде мәңгі сақталады делінген жеделхатта. Нұрсұлтан Назарбаев жазушы Қабдеш Жұмаділовтың отбасы мен туған туыстарына көңіл айту жеделхатын жолдады. Елбасы көрнекті қаламгердің өмірден өтуіне байланысты орны толмас ауыр қайғыға ортақтас екенін жеткізді.
Қабдеш Жұмаділұлы қазақ әдебиетінің дамуына қомақты үлес қосқан аса талантты тұлға болды. Абзал азаматтың есіммен жарқын бейнесі жұртшылық жадынан ешқашан ұмытылмайтынына сенемін делінген жеделхатта. Шымкентте спиртті жасырын түрде өңдейтін зауыт жұмысы әшкереленді. Мұндай заңсыз іс-әрекет қалалық кәсіпорындардың бірінің өнеркәсіптік аймағында екені белгілі болған. Полицейлер осы маңда 70 литр алкогольді сұйықтық алып бара жатқан көлік жүргізушісін тоқтатып, кейін зауыт аумағын тексеру кезінде жалпы сомасы 35 миллион теңгеге тағы 25 тонна суррогат спирт тәркілеген. Алынған заттай дәлелдемелер мемлекет кірісіне берілді. Ал Қаратау аудандық соты кәсіпорын басшысын заңсыз кәсіпкерлікті ұйымдастырғаны үшін кінәлі деп тауып, бір жылға бас бостандығынан айырды. Солтүстік Қазақстан облысында құс тұмауына қарсы шаралар басталды. Өңірде осы айда 630 мың вакцина салынады деп жоспарланып отыр. Отандық дәр-дәрмек биологиялық қауіпсіздік мәселелері жөніндегі ғылыми зерттеу институтында әзірленген. Ветеринарлардың айтуынша, екпе ең алдымен былтыр құс тұмауынан карантинге жабылған және шекарадағы ауылдарда, сонымен қатар құс фабрикаларына жақын елді мекендерде жасалады. Естеріңізге салайық, былтыр солтүстік Қазақстан облысында жұқпалы індеттен 1 миллиардтан аса құс қырылып қалған еді. Барлығы Қызылжар ауданы бойынша 30 апрельге 38200 құсты тұмауға қарсы егу керек. Оның ішінде бірінші қазір күнгіде 2 күннің ішінде 5000-ден артық құстар егілді. Бір жұманың ішінде әркес 10 күннің ішінде бітіреміз деген ойымыз бар. Өйткені қазір құстар далаға шығып жатыр, сол үшін тездетіп бітіру керек бір жұманың ішінде. Қарағанды облысы Саран қаласында шина шығаратын зауыт салынады. Премьер-министр Асқар Мамин мен Татарстан президенті Рустам Миннинханов зауыт құрылысын бастап берді. Өндіріс іске қосылған соң жылына 3,5 миллион көп бейінді шина шығарады. Толық қуаттылыққа жеткен кезде көрсеткіш 9 миллионға жетеді. Өнімнің 40% экспортқа шығарылса, қалғаны ішкі нарықты қамтамасыз етеді. Келер жылдың соңында іске қосылатын өндіріске 125 миллиард теңге инвестиция құйылған. Зауыт мыңнан аса адамды еңбекпен қамтиды. Татарстан президенті өз сөзінде мұндай кәсіпорындардың ашылуы екі ел арасындағы экономикалық байланыстарды нығайтатынына сенім білдірді. На сегодняшний день в Казахстане... Қазақстанда жобаны жүзеге асыруға бар жағдай жасалған. Инвестициялық климат қолайлы. Құрылысты аяқтап жобалық қуаттылыққа шығу үшін бар жоға 2 жыл жеткілікті. Инвестиция көлемі 284 миллион доллары. Алғашқы өнім 2023 жылы шығарылады. Мамандар Татарстанда арнайы оқытудан өтеді. 1100 қазақстандық жұмыспен қамтылады. Ел бойынша 276 елді мекенді су басу қаупі бар. Қауіпті жерлерде 270 мың адам тұрып жатыр. Шығыс, батыс және солтүстік Қазақстан өңірлері, Ақтөбе, Ақмола, Қостанай мен Павлодар облыстарының аумағында әлі қалың қар жатыр. Кей жерлерде қар ери бастағандықтан су басу қаупі күшейді. Төтенше жағдайлар қызметі мен жергілікті атқарушы органдар алдын алу шараларын жүргізіп жатыр. 8 өңірде арнайы штаб құрылып, қосымша күш жұмылдырылуда. Әзірге су тасқыны тіркелген жоқ. Осыдан біраз уақыт бұрын қауіпті аумақ саны 900-ден асатын еді. Төтенше жағдайлар министрлігі жол картасын іске асырып, қауіпті жерлер санын азайтты. Батыс Қазақстан облысында 54 мың, Қостанай облысында 54, Батыс Қазақстан облысында 54, Қостанай облысында 37, Ақмолада 31, Шығыс Қазақстанда 19, Ақтөбеде 17, солтүстік Қазақстанда 13 елді мекенде әлі де су басу қаупі бар. Сонда Қазгидрометтің кешегі бізге берген ақпараты бойынша, қазіргі таңда еліміз бойынша 35% аумаққа әлі де қар астында жатыр. Америкалық өрт сөндірушілер түйінді құтқару операциясын жүргізді. Оқиға Техас штатында болған. Кемірігіш қыста тым семіріп кеткен екен, сөйтіп ағаш қуысынан шыға алмай қалса керек. Жануарды құтқару үшін өрт сөндірушілер бригадасы жіберілді. Олар артық салмақ қосып алған түйіннің сыртқа шығуына көмектескен. Әзірге айтар ақпарымыз осымен тәмәм. Амандықта қайта жүздескенше, сау болыңыздар.